Былтыр Қазақстан мен Ресейдің сауда айналымы 25 миллиард доллардан асып рекордтық көрсеткішке жетті. Көрші бізбен барлық салада ынтымақты жандандыруға мүдделі. Бұл туралы ресейлік әріптесімен кездескен премьер-министрдің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді айтты. Тараптар саяси, сауда экономикалық және мәдени-гуманитарлық салалар бойынша екіжақты әріптестік жайын талқылады. Жуырда елімізде ресейлік екі университеттің филиалы ашылмақ. Ресейлік банктердің Қазақстандағы жұмысы да сөз болды. Министр Сбербанктің Қазақстандағы филиалдарына қатысты санкциялардың үш айдан кейін ғана күшіне енетінін айтты. Сонымен қатар екі елдің тарихшыларына құралған топ жұмысын жандандырмақ. Кездесу қорытындысы бойынша дипломатиялық қатынастардың орнағанына 30 жыл толуын мерекелеу жөніндегі іс-шаралар жоспарына қол қойылды. Сапар барысында Мұхтар Тілеуберді Орталық Азия Ресей форматындағы сыртқы істер министрлерінің 5-ші отырысына қатысты. Әрине, Қазақстан үшін ең маңызды мәселелердің біреуі ол мына ауыл шаруашылықты дамыту мәселелері, сонымен қатар мына экспо ауыл шаруашылық заттарын экспорттау мәселелері. Сонымен қатар әріптестерімізбен бірге бұл форматты бұдан да жоғары деңгейге көтеру мәселесі талқыланды.